сіздермен, құрметті көрермендер. Эфирде ұрпақ бағдарламасы. Сіздермен бірге мен, Адель, және Нұрхан, Зарина. Тәуелсіздік еліміздің басты мерекесі. Нұрхан, Зарина, тәуелсіздік қандай мереке? Тәуелсіздік дегеніміз ұлттың, елдің еркіндігі. Дұрыс айтасың, Зарина. Сен тәуелсіздік мерекесін қалай түсінесің? Тәуелсіздік деген ұлы сөзді естігенде мен қазақпын деген әрбір жанға рух береді. Зарина, иә, өте дұрыс айтасың. Ендеше тәуелсіздіктің іргесін берік ұстайтын патриоттарымыз мерекеге қалай дайындалады екен? Бірге тамашалайық. Тәуелсіздік сенсің сыйым ең қымбат, басымызға баға жетпес бердім бақ. Кемелденіп келемін мен бақытты, бала шақтан болашаққа қол бұлғап. Мен тәуелсіздік Қазақстан үркені, мен жаңа күн жаңа дәуір желкені, мен кешегі арыстардың арманы, жарқын өмір, еркін өмір ертеңі. Құтты болсын тәуелсіздік мерекесі, мықты болсын елімнің керегесі, тату тәтті боп халқымыз әрқашан, кетпесін туған жердің берекесі. Ата бабам аңсауған азаттықты қарсы алам, жер жаһанға, ғаламға бостанмын деп жар салам. Азаттықтың ұраны алаш еді жараны, халықтайды көгінде еркіндіктің қыраны. Желтоқсанның ызғары қарайды ғой бізді әлі, құрбан болған құрбы үшін жүрегіміз сыздады. Құтты болсын тәуелсіздік мерекеміз, мықты болсын еліміздің керегесі, жүректе намыс оты лапылдаған, күш жігері жастардың сарқылмаған. Тәуелсіздік тәуелсіздік, әуел етем, ән етем, азаттықтың ақтаны, өшенбейтін мәңгетен. Тәуелсіздік бабам берген аманат, тәуелсіздік келешектің кепілі, тәуелсіздік жүрмін сені бағалап, тәуелсіздік өткен күнің өтілі. Тәуелсіздік тәубе екен бүгінде, тәуелсіздік тәубесінің барыңа, тәуелсіздік әсібінің үнінде, тәуелсіздік әр қазақты жанында. Нұрхан, Зарина, оқушылар сарайында қанша үйірме бар, білесіңдер ме? Иә, білеміз. 80-нен астам түрлі үйірме жұмыс істейді. 1000-нан астам балалар өздерінің қалаған үйірмелеріне қатысады. Әдия анимация үйірмесіне барып, тыныс тіршілігімен танысып қайтқан болатын. Сәлем, сенің атың кім болады? Менің атым Мадина, сенің ше? Менің атым Адия. Сен мынау үйірмеге неге келесің? Мен мынау үйірмеге мультик жасауға келемін. А сен мынау мультик істеуге ұнай ма? Иә, ұнайды. Ал бізге мультикіңді көрсетші? Бұл кірпі ән салады, бүгін ода кеш болады, сендер оны тыңдай аласыңдар. Здравствуй, как тебя зовут?
Привет, меня зовут Злата. А меня зовут Атия. Почему тебе нравится этот кружок анимации? Потому что тут можно самим сочинять героев, анимировать и озвучивать их. Хорошо. Покажи нам свои мультфильмы. Этот ёжик – художник. Он пришел домой после тяжелого рабочего дня. Ведь сейчас самый пик оформления новогодних витрин. Вот наш кружок существует уже год. За это время мы создали свой Инстаграм, сделали YouTube-канал и ходит к нам, ну, в общей сложности около 50 человек. Сейчас мы работаем над проектом, который называется «Казахские пословицы и поговорки». А вот, допустим, этот проект у нас будет большой, длинный, мы будем в течение всего года понемножечку дополнять этот раздел, который у нас будет существовать на Ютубе и в Инстаграме. А сейчас мы вот прям вот сейчас к Новому году готовимся и делаем новогодние открытки анимационные. Нурхан, Зарина, жаңа жылда аяз ата келіп, әрбір баланың арманын орындайды дегенге сенесіңдер ме? Әрине, ол ертегі ғой, бірақ жылда жаңа жылда асыға күтеміз. Себебі ата-анамыз бізге түрлі сыйлықтар сатып әпереді. Иә, мен де жаңа жыл мерекесін жақсы көремін және асыға күтемін. Ендеше біздің студиямызға да аяз ата мен қарша қыз келіп жеткен екен. Балаларға не сыйлық әкелді екен? Балалар, қалайсыңдар? Не істедіңдер жыл бойы? Кәнеке, мен сендерді бүгін тыңдайын. Аяз ата, қарша қыз, менің есімім Елназ. Мен жыл бойы сабағымды 4-5-ке оқыдым, ата-анамды тыңдадым. О, жақсы қыз екенсің. Арғара енді басқаларды тыңдайық. Сәлеметсіздер ме, Аяз ата мен қарша қыз? Менің атым Ерадым. Мен сабағымды 4-5-ке оқыдым. Ата-анамды жақсы көреді. Менің тақпағым бар еді. Аяз ата ақса қалды, ақ таяқты паң ата. Асып өтіп асқар тауды, жетті бізге таң ата. Аяз ата, қараңызшы, балаларымыз қандай мейірімді, ақылды. Иә, өте талантты балалар екен. Ары қарай басқаларын тыңдайық. Сәлеметсіздер ме, қарша қыз бен Аяз ата. Менің атым Әдия, мен сабақты 4-5-ке оқимын. Мен ата-аналарымды жақсы көремін. Ал менің атым Мерей, мен 5-ке оқимын. Мен ата-анамды сыйлап, оларға көмектесемін. Ал балалар, тағы да кімде қандай таланттар бар екен, көрсетіңдер бізге. Thank you.
Ойнаған керемет тамаша болды. Я, Аязата, біздің талантты балаларға деген кішігірім сыйлығымыз бар. Я, біз құр қолмен келген жоқпыз. Міне біздің сыйлықтарымыз. Қанеке, Аязата, талантты балаларымызға сыйлықтарымызды таратып берейік. Я, қаз таратайық. Ирада, Энжу, Еннас, барлықтарың жарайсыңдар, өте тамаша өнер көрсеттіңдер. Бұл біздің сендерге деген сыйлықтарымыз. Ирада, мынау саған. Рахмет. Энжу, мынау саған қобызбен өте жақсы, қобызбен жақсы орындадың. Ал Еннас, бұл саған сыйлықта. Мансыр, мынау саған алдағы уақытта да атанаңды құрметтеп, сыйлап, сабағыңды жақсы оқы. Адия, мынау саған. Рахмет. Рахмет, Аязата. Сіз өзіңізді еліңізге аман сау барып, Қазақстаннан шыққан шоколадпен шай ішіңіз. Бізді ұмытпаңыз. Көп рахмет. Қаудай болыңыз. Қарша қыз, сізге де көп-көп рахмет. Сіз өзіңіздің үйіңізге барып, мұнда тәтті шоколадты жеу керексіз. Балалар, сендерге көп рахмет. Біз бір жылдан кейін қайтадан келеміз. Балалар, шеттерінен талантты екенсіңдер, алдағы уақытта да өздеріңді жақсы көрсетіп, сабақтарыңды жақсы оқып, ата-аналарыңды тыңдаңдар. Біз сіздермен келесі жылы кездесеміз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар, балалар. Сау болыңыздар. Құрметті көрермендер, осымен бағдарламамыз аяқталды. Сау, сәлеметте болыңыздар!